Екібастұз өңірінде қыс 2023 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығулары өтті. Соның аясында өткізілген іс-шараның бірі Шідерті кентінде ұйымдастырылды. Соның барысында қыс мезгілінде адамдарды құтқару бойынша жаттығулар көрсетілді. В рамках республиканских қыс 2023 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығулары шеңберінде арнайы оқу-жаттығулардың тактикасы пысықталуда. Бұл Шідерті кенті маңындағы автожолда қар үйіліп қалған жағдайында мобильді топтардың іс-қимылдарын сықтау. Бұл оқу-жаттығуларға төтенше жағдайлар басқармасы, құтқару бөлімшелері, полиция басқармасы, Вита ерікті құтқару жасағы қатысуда. Сценарий бойынша Шідерті кентінің әдетте қыста ең қиын жағдай қалыптасатын тас жолында қар кептелісі пайда болды. Қар шамамен 2 шақырым жолды басып қалады. Бұл өз кезегінде жол қозғалысына кедергі келтірді. Нәтижесінде көліктің бірі жол шетіндегі жыраға түсіп кетеді. Онда қалған 3 адамның бірі көмекке шақыруға шығып, өзі адасып кетеді. Осы уақытта құтқарушылардың пультіне оқиға туралы хабарлама келеді. Келген құтқарушылар дереу өз жұмыстарына кірісті. Оқиға орнына Қазавтожол компания коммуналдық қызметкерлері шұғыл түрде жөнелтілді. Олар учаскені тазалап жатқанда жол патрульдік полицейлері қауіпсіз көлік қозғалысын қамтамасыз ету үшін жолды жауып тастады. Осы шартты тәкіріп бойынша трассалық медициналық құтқару пунктінің қызметкерлері жол көлік оқиғасынан зардап шеккендерді құтқаратын болады. Бұдан әрі біздің еріктілер ыстық тамақ беру ретінде жәрдем көрсетеді. Содан кейін үшінші жолаушыны бірлесіп іздеу жүргізіледі. Зардап шеккендерді апаттар медицинасы орталығының дәрігерлері тексеріп, жылыту пунктіне тапсырды. Еріктілер оларға ыстық шай демдеп берді. Мұндай жаттығуларға бірінші рет қатысып отырған жоқпыз. Осындай іс-шаралардан біз өзімізге мол тәжірибе жинаймыз. Бірінші көмек медициналық көрсетеміз. Одан құтқарушылар келеді бізден кейін. Бірге Екібастұз қаласы орталық больницасына апарамыз. Травматологияға әр жағдайда әртүрлі неге апарамыз, бөлімшеге түсіреміз. 5 адам, 2 фельдшер, 1 диспетчер, 1 водитель и 1 спасатель болады. Жалпы сменді 5 адамнан. Медициналық аппаратура бәрі істейді, жұмыс істейді. Жедел жәрдеміз бірінші орында көмектесеміз. Жыл басынан бері примерно 40-50 шақты адамдар пострадавшылар болды, көмек көрсетті. Осы уақытта құтқарушылар зардап шеккен көліктің үшінші жолаушысын іздеуге кірісті. Кинологтар көмекке келді. Жақсы үйлестірілген өзара іс-қимыл құтқару операциясына қатысушыларға қойылған міндеттерді ойдағыдай шешуге көмектесті. Помимо этого проводим. Бүгінгі оқу-жаттығуға 8 бірлік көлік және жеке құрамның 20 адамы жұмылдырылды. Әр 90 сайын аталмыш оқу-жаттығуларды өткізіп тұрамыз. Күз, қыс, көктем, жаз айларында көбіне осындай проблемалық учаскелерге ден қоямыз. Қыс мезгілінде автожолдың әр жабылуында бізде орта есеппен 200-ден 400-ге дейін көлік тұрып қалатын жағдайлар кездеседі. Олардың арасында жеңіл және жүк көліктері, сондай-ақ балалар тасымалдайтын автобустар да болады. Инара Бенова, Резбек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.